Сәлем достар, бүгін сіздермен бірге екі ғана ингредиенттен қантсыз балмұздақ жасайтын боламыз. Видеоны міндетті түрде соңына дейін қараңыздар. Бұл балмұздақты диета ұстап жүрген жақындарыңызға немесе кішкентай балаларға әзірлеп берсеңіздер болады. Сонымен балмұздақты дайындауға кірісейік. 3 бананды қабығынан ажыратамыз. Банандар міндетті түрде толығымен піскен, сап-сары, балғын болуы керек. Сонда сәйкесінше балмұздағыңыз тәп-тәтті болып шығады. Үшеуін де ыдысқа салып, блендердің көмегімен езгілеп аламыз. Содан соң үстіне майлылығы 33% сливкиді қойып, миксердің көмегімен жақсылап араластырамыз. Балмұздақты беті жауылатын ыдысқа салып, бетін жақсылап жауып, мұздатқышқа 5-6 сағатқа немесе 1 түнге қалдырамыз. Сол уақыт аралығында біздің балмұздағымыз да дайын болады. Балмұздақ дайын болған соң, кружкаға қайнаған су құйып, балмұздақ салатын қасығымызды жаңағы қайнаған судың ішіне салып қоямыз. Мұздатқыштан дайын болған балмұздақты алып, видеода көрсетілгендей ыдыстарға салып шығамыз. Балмұздақ ыдыстарға салынған соң, ертілген шоколад және ұсақталған жаңғақтармен безендіріп шықсаңыздар болады. Ертілген шоколад пен қуырылған жаңғақ балмұздаққа өте керемет дәм береді. Міндетті түрде үй жағдайында сіздер де дәл осылай балмұздақты жасап көріңіздер. Сіздерге бүгінгі рецепт ұнаған болса және де пайдалы болған болса, лайк басып, достарыңызбен бөлісіп және де комментарийға өз ойларыңызды жазып қалдыруды ұмытпаңыздар. Бізбен бірге болғандарыңыз үшін көп рахмет. Келесі кездескенше.